Алтараздағы 200-ден аса оқушы 2-ші 90-ды үйде оқып жатыр. Өйткені барып жүрген жекеменшік мектеп аяқ асты жабылып қалған. Сөйтсе жарнамасы жер жарған білім ошағының ашылғалы бері тиісті құжаты болмаған. Соған қарамастан бала оқытып келген. Заңсыз жолмен 200-ден астам ұл-қызды қабылдауға кім рұқсат берген? Орта білім ордасындағы бұл жайлы әріптесім Ұлдана Жұбай айтып береді. Жаңа бағдарламамен оқытамыз деп жарнамасы жер жарған жекеменшік мектеп болса, оқу бітіргенде сынақтан сүрінбей өтеді деп сендірген ағарту ошағына 10-ші және 11-ші сынып оқушылары ағылып келеді. Алайда арада 2 ай өтпей білім іздеп барған балалар далада қалады. Өйткені орталықтың оқуға қабылдауға құқық беретін құжаты болмай шыққан. Енді оқушылар мемлекеттік мектепке де ауыса алмай отыр. Себебі қолдарында 1-ші 90-ның табелі жоқ. Маған мұғалім айтқан 26 мектептен. Әпке балаңыз ауада тұр, октябрьдің басында айтты. Онда да келіп айтты, балам ауада тұр деп айтты. Неге тіркенбегенсіз, базда жоқ деп. 200 баланың тағдырын кім шешет? Министерство, білім министрлері, Абланова қарап отыр сонда. Мектеп деп бізді алдап отыр ғой, шын мәнде орталық болып келіп тұр ғой. 14-ші қазан күні ол нәрсе айтылғанда, біз мектепке кетіп, қазір табелімізді алып, не дейді, лицензиясы бар мектепте отыратын едік. 1-ші 90 бітті, аяқталды. Табелді бүксі бере алмайды, себебі бұның лицензиясы жоқ. Заңсыз. Балалардың бұлай далада қалуына осы орталықпен тағы бір білім беру ұйымының арасындағы дау себеп болғанға ұқсайды. Бұған дейін бірлесе жұмыс істеген басшыларының ортасынан ала мысық жүгіріп өтіп бөлініп кеткен. Ал салдарын оқушылар тартып отыр. Жауаптылар оқушыларды білімсіз қалдырмау үшін табелдерін заңдастырып, мемлекеттік мектепке орналастырып беруге дайын екендерін айтады. Қай мектепке балаларыңыз қайтадан ауысқысы келеді, біз толыққанды сол мектепке қабылдаймыз балаларыңызды. Ол жақтан ешқандай проблема болмайды. 100% біз оған көмектесеміз. Ал енді 1.90 бойы оқымағандықтарын біз мына кісілерге өзіміз запрос жасап, әр қайсын бағалатуға мүмкіндік жасаймыз. Енді жаңа салынған ағарту ошағының есігі қашан ашылары белгісіз, қалай болғанда да 200 баланың басқа мектепке сабылуына тура келеді. Айта кетейік, жұрт мақтаған жекеменшік мектептің бір айлық оқу құны 50 мың теңгедей. Ал ата-аналар жарты жылға алдын ала төлем жасап қойған. Білім басқармасындағылар ақшаны тек сот арқылы өндіріп алуға болатынын айтады. Ұлдана Жұбай, Еуразия бірінші арнасы, Тараздан.